Ел батысында қаржы пирамидасын ұйымдастырғандар сотталатын болды. Олар үш облыстың тұрғындарынан 490 миллион теңге тартқан. Қаржылық мониторинг агенттігі Батыс Қазақстан, Ақтөбе және Атырау облыстары бойынша қаржы пирамидасының құрылымдық бөлімшесін ұйымдастырды деген күдіктіге қатысты істі аяқтап сотқа жіберді. Олар өздерін инвестициялық компания ретінде көрсетіп, жоғары және тұрақты кірісті уәде еткен жеке тұлғалардың ақшасын кәсіпкерлік қызметке пайдаланбай, оларды қатысушылар арасында қайта бөлген. Жалпы тартылған салымшылардың саны 425 адам, 523 миллион теңге сомасына, оның ішінде 490 миллион теңгеге жуық сомаға 411 азамат жәбірленуші деп танылды. Азаматтарды қырағы болуға және өз жинақтарын күмәнді қаржы ұйымдарына салмауға шақырамыз.